Сәлем, жанкүйерлер. Эфирде жеке бапкер бағдарламасы және мен Айбар Элес. Біз сіздермен атақты спортшылардан дәріс алуды жалғастырамыз. Бүгінгі хабарымыздың қонағы Рио Олимпиадасының чемпионы Данияр Елеусінов болмақ. Бізбен бірге болыңыздар. Данияр Елеусінов 1991 жылы 13 наурызда Батыс Қазақстан облысында дүниеге келген. Бокстан Қазақстан Республикасының бірнеше дүркін чемпионы. 2006 жылғы кадеттер арасындағы әлем чемпионы. 2008 жылы Мексикада өткен жастар арасындағы әлем чемпионатының күміс жүлдегері. 2010 жылы Гуанчжоуда, 2014 жылы Инчхонда өткен Жазғы Азия ойындарының жеңімпазы. 2013 жылы Алматыда өткен ересектер арасындағы әлем біріншілігінің чемпионы. 2015 жылғы Дохадағы әлем чемпионатының күміс жүлдегері. Екі дүркін Азия чемпионы. 2016 жылы Рио-де-Жанейрода өткен 31-ші жазғы олимпиада ойындарының жеңімпазы, халықаралық дәрежедегі спорт шебері. Уалейкумассалам, Айбар. Қалың қалай? Жақсы, өзіңіз? Бокспен айналысқың келе ма? Айналысасың ба? Қызғам, айналысам, қызғам. Кімді айналысасың? Қанат Абутәліп. Қанат аға да айналысасың ба? Жақсы танимын ғой қанат. Бүгін не үйренгің келеді? Бүгін көптеген соққыларды бокабой, прямой. Қанат ағам біраз үйреткен шығар. Бірақ енді бокстың жаттығудың қалай басталатынын өзің білесің. Пробежкадан басталады, ол жүгіру немесе жаңағы разминка, дене қыздырудан басталады. Бұндай жаттығудың алдында кішкене қан жүгіртіп, сәл-сәл жүгіріп алған дұрыс. Разминкасыз жеңіл-желпі. Сәл теріс шыққаннан кейін осындай разминкаларды бұлшық еттерді ары қарай қыздыра беруге болады. Осындай жаттығулар. Созулар. Түгел денені қыздырып, түгел созу керек. Сен ең гибкісің жақсы ма? Иә. Аяқта да отырып істеуге болады. Сол жаққа қарап отырып істе. Осындай разминка. Енді осындай жеңіл-желпі дене қыздырып болғаннан кейін, мысалға бой сенуінің алдында, жаңағы көлеңкемен бәсекенің алдында, көлеңкеместердің алдында, грушамен, снарядтестердің алдында, немесе парға қарсыласыңмен, жаңағы тұрардың алдында, партнерыңмен. Одан да тез-тез жаңағы нелер бар, жаттығулар бар, тез-тез сенетін. Денен жақсылап созып болғаннан кейін, жүгіріп болғаннан кейін сенетін упражнениелер бар, жаңағы жаттығулар. Енді оларды да істеп көруге болады. Мысалға, ол жаңағы жүгіріп келе жатыр, секіріп созылу. 2-3 рет, 4-5 рет қайталасаң, денең жақсы қызып қалады. Немесе, мынандай упражнение бар. Қол бассейнінің алдында жаңағы қолды лақтырып алып. 4-5 олар лақтырып алып. Қол жақсы қыздырып болғаннан кейін. Дені кеудеге тигізу керек. Тоқтамай секіру керек. Жаңағы бірден, иә? Табаны қат тимеу керек. Жаңағы тағы да аяқпен қолды жеткізу керек. Бұл упражнениелердің бәрі бүкіл толықтай денені қыздырып алуға жаңа ең маңызды жұмысқа дайындықты білдіреді. Жақсылап дайындау үшін осы жаттығуларды көбінесе істеп тұру керек. Енді разминкамыз осымен тәмамдалды деп ойлаймын, бітті деп ойлаймын. Ары қарай басқа жұмыстарға көшейік. Жаңағыдай дене қыздырып жаттығып болғаннан кейін ең маңызды жұмыстың алдында көлеңкемен ұрыс істейді. Соны істеуге болады. Енді әрбір боксшының істейтіні. Бірақ енді қолға жаңағы грузиктермен, салмақпен істеген дұрыс. Кішкене ауырлау болу үшін, қолының күш қауқары көбірек болу үшін дегендей. Жаңағы қолғапты кигенде ауыр болып көрінбес үшін, жеңіл болып көріну үшін. Сондықтан да осындай грузиктерді пайдаланамыз біз негізі. Енді бассейнімізде Қанат ағаң үйреткен шығар, қалай істеу керек екен? Үйретті. Қай неде тұрасың? Стойкада? Правша. Правша, оған қайсың ба? Ал көрейік, стойка, бой сене бастайық.
Жақсы. Секір, секір. Алға артқа секір аласың ба? Челнокты? Үйретті ма? Ұрып шығарып, ұрып. Ұрып шығарып, қарсылап. Ұрып шығарып, тап, тап. Е, молодец. Басыңды көтермейді екенсің. Енді серийный жұмыс жасап көр. Құтаға ұрдың, шығардың, одан кейін ары қарай қосасың. Жалғастырасың. Жаңа. Одан кейін қорғаныс бірден. Құтаға ұрдың, шығардың. Мен жақтына кетіп қалдым, оң жағына кетіп қалдым. Атака. Е, о, молодец. Немесе, міне, шығарды, қарсыладың да жаңға шығып кетесі. Ай, сөзің өзіне қарай қарасын, мысалға. Қарсыладың да шығар жерінде. Одан кейін қайта защита, қорғансыз істеп жүресің. Бүгін соққыларды пайдалануға тырысу керек. Бірде басын ұрдың ба, бірде ішіне ауыстыру керек. Ішіне ұрсаң басын ауыстыру керек. Қарсыласың қай жағын қорғанатынын білмеу керек. Болды, сонымен бойсеніміз аяқталды. Рүзікті маған бере бір. Енді лапыда жұмыс жасаймыз қазір. Мен негізінде өзім боксшы болғаннан кейін, қазірде рингке шығатын боксшы болғаннан кейін, боксер жүрген боксшы болғаннан кейін өнер көрсетіп, негізінде лап ұстамаймын. Бірақ өзімнің әкем, жаттықтырушым маған қалай ұстайды, солай ұстап көруге тырысамын. Бірақ керемет ұстайын деп айта алмаймын. Себебі бұл менің мамандығым емес, жаттықтырушы болу әзірге. Кеттік. Әрбір боксшы алдын қолмен қарсыласты шақырып алып, жаңағы қорғаныстан кейін шабуға шақырып боксесуге тырысады. Сондықтан да алдын қолдан бастаймыз. Алдын қол тартып алдың, қайтадан алдын қол. Осыны артық қолды қосасын. Сосын ұғылын жырайсын да қайтадан бірем. Ай, молодец. Молодец. Енді алдын қолымен шақырасың. Мен үстіне ұрған кезін разрез тұрасың. Жо-жоқ, артық қолды. Жо-жоқ. Үстіндім, иә. Сосын мен жағынан бетінде ішіне ауыстырасың, сосын басқа ауыстырасың бірден. Бірінші мұнан ұрып алып бұнда. Мұнан ұрып алып, сосын бұнда ұрып алып. Қорғаныс қайды, қорғаныс. Құлымдар істе кішкен. Нұрок. Нұрок, нұрок. Енді атяш кісі. Раз, два. Алдың қолды тастап бүтесін артқа. Енді қазір шақырасың. Алдың қолды шақырасың. Шақыр. Артқа қолдың қарсыласында жаңа шығарып жүресің. Дұрсап, дұрсап. Мынаны дұрсап тигізе отқан жақсың. Бірінші шақырып ал. Келертіған кезде сосын ба, ұрасың. Шақырдың, күттірсің. Енді саған шабылдап отыр. Келе жатқан кезде қарсылап аласың да жаңа шығып кетесің. Енді өзіне қарай тұрсың, разы барасың. Бір, екі. Міне, дұрыс. А, болды, молодец. Осымен бітті. Енді
жаңағы атработкаларды істеп болғаннан кейін толық өзің күшіңмен істей бер. Себебі бұл жерде жойқын соққыларды атработка етеді, темпті де осы жерде атработка етуге болады. Сондықтан да өзің қалай істейсің, солай істей бер. Қарсыластың сөзін әрдайым дәл алдында тұра берме, екі жақ жанына шығып отырып, қозғалып. Оған ыңғайсызы болады сонда. Мен осы жерден қайдан ата шабуыңды бастайсың. Жақсы, жақсы. Шығарып алып, сай степке түсір. Ал болды, бітті, раунд бітті. Осымен ең маңызды жаттығуымыз аяқталды. Енді заменкеге барамыз қазір. Енді бұндай жаттығудан кейін өзің білесің. Денені босату керек, бұлшықеттерді босату керек. Ол көбінесе жаңағы разминкадағыдай, бірақ сәл-сәл бөлектеу, созылу керек, жақсылап тұрып, денені ауырып тұрған жерлерін жақсылап созылу керек, немесе еш жерің ауырмаса да созылу керек, жаңағы болмаса бізде массажды да істетеді, мысалға өзіміздің массажистеріміз бар, ауырған жерлерің болатын болса, енді сен жассың, сондықтан да сен еш жерің ауырмайды деп ойлаймын. Сондықтан да заминканы әрдайым істеп тұру керек, ол созылу, жаңағы бұлшықеттерді созу, бұлшықеттерді өз қалпына қайтадан келтіру, восстанавливать ету. Жаңағы оң аяққа созбасың, сол аяққа, ортасына, енді осын пайдаланып бірге белді де сол жерге болады. Ал сіз боксқан неше жастан келі заниматься етіп жүрсіз? Мен боксқа 9 жасымда келдім. 9 жасымдан бастап сол бірінші 9 жасымда ринге шыққан болатын. Оған дейін ертерек бастадым негізінде, бірақ өзім әрдайым 9 жасымдан бастадым деп айтам, себебі 9 жасында бірінші ринге шықтым. Енді аяқты қосып, аяқпен бірге белді екеуін бірге созамыз мысалға. Былай созылған кезде мына жақта созылады, және белді бірге созылады. Жаңағыдай былай да созуға болады, белмен бірге. Ал чемпион болу үшін не істеу керек мысалы? Чемпион болу үшін енді әрбір жас бала болсын, әрбір спортшы біледі негізінде. Енді оған әркім өзі сене бермейді, бірақ ең біріншісі ол мақсат қою керек, арман болу керек. Ол арман сол жерде арман болып қалмау керек, ол арманыңа жетейін деген бір талпыныс болу керек. Енді соған сәйкес еңбек іс болу керек, сол арманыңа сәйкес мысалға. Ол арманға жету үшін ол керемет дүние, бірақ жету үшін біраз қиындықтардан өту керек. Ол қиындықтарды жеңіп шығу керек әрдайым. Жеңілетін кездерінде де сүрінбей өту керек. Жеңіліп қалмау деп бір жеңіліп қалғаны үшін мысалға спортты тастап кетіп жататындар болады, айналыспай кетіп қалатындар болады. Сондықтан да бір жеңіліс үшін бір құлағаның үшін дейді ғой, ол үшін бір көңіл түсіруге болмайды. Жаңағы дегенге жетпейінше талпыну керек, еңбек ету керек. Соған жетемін деген бір мақсат қою керек, сол мақсатты орындау үшін іс-әрекет керек, ең бастысы спортшыға. Айбар, сонымен болды, жаттығуымыз бітті. Рахмет саған. Сізге де көп рахмет. Көп нәрсені үйрендім бүгін сәтте. Саған алда уақытта сәттілік тілеймін, жеңіс тілеймін. Чемпион бол, тек алға. Сау бол, аман бол. Жеке бақпен бағдарламасының кезеңі өз мәресіне жетті. Аман сау болыңыздар.